açınız kitaplarımızdı, arı bolup oltırımız, töz bolup arkalarımızdı, şıganaklarınızdar ötüp salımız, yazamız bugünkü çislodı. Üyüsün tergeymin. Nege keşiktim? Koradan buğa şıkkan edi, kapıdı buğa yıkkan edi. Manırak bozarlaştılar, şipilerde bastılar. Avırdım benim basım, onda mında kezindim. Deriske de keşiktim. Mine körüs mü balalar? O bugün deriske keşikken, endi biz ondan ne zat karaymız? Üyüsün soraymız. Üyüsün yetkesi mi? Kitabımdı alğan edim, okuyak da olğan edim. Koraz birden kışkırdı, konak geldi dep şakırdı. Mısık geldi miya boğab, ayaklarımdı yavab. Bebem de sen yuvaydı, oynayak dep koymaydı. Mine körüsüz mü balalar? O üyüsün de etken yok. Ne zat oy aytkınız keletsen, bizge ne zat aytkın kelet ol tırayaktan aldın? Anvar'ın üyüsün etken yok, keşigip kelgen, onun yazgan dimasın karaymız. Okuyamandı? Moynum kıldan yemişke. Moynum kıldan yemişke. Ne zatın bildiredim ben moynum kıldan yemişke de? Ne zatın sen bugün? Bugün şöşlü. Bugün şöşlü. Bir sözden aytılgan söz, ol bizde ne zat buladı? Frazeologizm. Frazeologizm. Balalar yazamız bugünkü temamız frazeologizm. İmam sözüne ayırasın. Ol şüşlü, nege dese keşigip geldi, üyüsün etmedi, bizge yazdı yima. Moynum koldan yemişke degen bir sözbün aytsa, o boladı bizde frazeologizm. Yazasız temada frazeologizm. Ol tır, frazeologizm degen ne? Kim aytar? Frazeologizm degen dayımlık sözler, бірігуі сөздер болады. Фразеологизм дайымлык бірігу сөздер дедің сен. Дайымлык бірігу сөздер деген не? Есімізге түсіреміз. Кім айтар? Дайымлык бірігу сөздер ол өзлерінің бас мәнелерін үйіп, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Болды. Есіңізге айтасыздар? Дайымлық бірігу сөздер өзлерінің бас мәнелерін бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Дайымлық бірігу сөздер өзінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздер болады. Дайымлық бірігу сөздер өзлерінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Дайымлық бірігу сөздер ол өзлерінің бас мәнелерін жиып, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөздердің бірігуі болады. Хабар барян бүгін фразеологизм ақында. Тілімізді байытқан, бар мүшеді танытқан, суды, тасты, төбеді бәрін бір сөзбен айттырған, бұл бірігу сөздерді ақылылар бізге айтқан. Көресіз бе балалар, қайдай дайымлық бірігу сөздер деген, олар қанатлы құслардай болып ұшып, бір-бірлесіп бір ортақ мәнеді аңлататаған сөздер болады. Енді фразеологизмді бір сөзбен айтамыз дейміз. Қай мысалдар айтыңыз? Бір сөзбен болған фразеологизмді айтасыз да, аңлатасыз. Құлақ салу. Құлақ салу деген сен қайтып алмайсың? Тыңлау. Ой, тыңлай танадымге құлақ салу деп айтылады. Отыр, деп. Төбесі көкке ету. О, не зат болады бізде? Сүйіну. Сүйінеді. Елена? Айналмаға ел жоқ. Оны қайтып алмайсың сен? Тар. Тар деген жерді аңлатады. Жәмилә. Үйді біз басына кию. Бала қылықсынады. Балалар қылықсынады. Ислам. Ауызды көп шуту. Тұтады. Тұтады. Кім қайтып алмайсың сен тұтады деген сөзді? Сен тұтады. Анам бақырса, мен аузымды көп шуту. Айтпады деме. Ұмытпа. Ұмытпа. Айтпады деме. Құлағы сақ, бек агу естеді. Құлағы сақ, ол естеді ана әдемі. Ирина? Суаяқ. Суаяқ біз айтамыз көп қыдыратан әдемге. Суаяқ біз қыдыратан әдемге айтамыз. Язамыз сөзлік іс. Фразеологизмнің байланысы қайдай әдемлердің мүшелерін білесіз сіз? Қайдай мүшелер білесі әдемі?
Kulak. Kulak, albet. Ayak. Ayak. Bas. Anı. Köp müşe bilesiz, so ar bir müşe men oltırıp frazeologizm oylap yazasız. Yazınız. Ademnin müşesi men baylanıslı frazeologizm. Ar müşeydi kim alğan, sonu oqıyınız. Sende qaydı müşe? Ayaq. Ayaq degen. Ayağı basqan yerdi közü körmeydi. Onu qaytılamaysın sen ayağı basqan yerdi közü körmeydi deyildi. Öktem. Öktem adam ayağı basqan yerdi körmeydi. Ondayğa tağdı bir frazeologizm aytpağılımız. Kün görmegen kün görse kündüz şıraq yağardı. İyi. Üydü basınğa kilgen. Kimge geldi üydü basına? Balalar qılıqsılanadı. Balalar qılıqsılanadı. Tağdı qayda yazdın? Bas деген затқа бір фразологизм жазында отыр. Қазан бас, үйкен бас. Үйкен қазан бас деген үйкен басқа айтылады. Тағы қайдай бас енді? Үйді басына кейді. О да басқа да, үйді басына қоқсынан. Жәмейлі? Қол алтын ұста әдем. Қолға қарау дәмлейді. Қайыр бер? Тіл бірігі аңламайды. Тілге ұста, сөзге ұста. Көз өткір, бар затыды көреді. Көз айну сүйінеді, көзді тұрту, тұра айту. Тұра айту, аңғар. Төбесі көке ету, сүйіну. Ерегі ашыл, өкінетіған адем. Ерегі яланғаш, алал ерекілі адем. Енді мүшелермен яздыңыз, енді сан атлармен бірнеше фразеологизмлар язасы. Санат, санат дегенде кім білесіз бе? Қайдай санатлар білесіз? Санат. Екі, бірі, онау, ерма, отыз. Язың санат басын, бірер фразеологизм. Санат болған. Кім болды язып? Әлбек оқиды. Без бармақты ару білу. Без бармақты бірдей болмайды. Без бармақ, бес деген санат талғасын, бес бармақты бірдей болмайды деп айтылады. Без бармақты, міне, қолымыздың бес бармағы бірдей туы. Үйде де балалар да бірдей болмайды айтылады. Бес бармақта бас бармақ, балалы үйрек, орта бармақ, ол бір тырнақ шыпшын атайды айтылады. Едек оқиды. Дөрт отыру, бес тұру. Қаты ойланады. Қаты ойланады. Біреу язында. Жәмила? Екі ауыз сөз аз сөйлейді. Екі ақыл бір сөзде тұрмайды. Екі көзі артында қалу, қарайды. Дөрт аяқлану, дөрт отырып бес тұру. Бір аяғы анда, бір аяғы мұнда. Шалт кел. Он бармағы, он алтын. Саулай затты әтпеге болады. Сан атпын жаздыңыз сіз балалар. Енді міне халық абызлама яратушылығын ден қайтып алмайсыз сіз. Кім айтар? Халық абызлама ярату. Не затлар кіреді халық абызлама яратушылығына? Тақпақуар, юмақуар. Тағы да нестер кіреді? Отыр. Айтуғылар, ерлар, юмаклар. Халық абызлама яратушы деп айтылады. Соға қая кім язар бір фразеологизм? Халық абызлама яратушылығымен бірге келіскен. Сонымен бірге байланысы болып. Кім язар, кім оқыр? Хош келдім, шегерткім. Саға келдім, шегерткім. Неге келдім, шегерткім? О, ұялғанды бетің йоқ. Мұнда фразеологизм қармаққа шанша. Бармаққа шаншар, әтің йоқ, ұялғандай бетің йоқ. Мен нақтайлар мұнда шегерткі ерінді? Айтылады. О, шегерткі, ол яшерце. Яшерце кен білем, ол ойып арық болып, алдыңғы шегерткі ерінден алып езіп. Бұрынғы яшауды көрсетті, шегерткі бек арық дегенде арық болған, ұялғандай, қармаққа салғандай. Ем ұялғандай бетің йоқ деген мұнда болады фразеологизм. Қайда айбанлар білесіз сіз? Еді қайда білесің? Қоян. Қоян. Айу. Айу. Аңғар? Бүрі. Түлкі. Түлкі. Ит. Ит. Айбанлармен байланыслы фразеологизм жазыңыз. Айбанлармен байланыслы. Бірер фразеологизм.
Edik. Koyan yürek, korkak. Korkak. Irina. Бүріден қорқан қой бақпас. Ол біз айтамыз қорқатан адамге. Беріккен қойдан ету шашырайды, иылады. Итін ағыдарым ясам. Ит яшау, қойып яшау. Ит пен мысыр той ұқсатаған адамге біз айтамыз. Ұқсатаған, таласатаған. Ит пен мысыр той айтамыз. Ит. Кеберді кім жима язар бар бізге тақтаға? Ирина. Бір жима язасын иттің ақында. Ашат елдан итті шыққан. Ол... Итті де... Қиналған шыққан. Имам мүшесіне айырасын. Айтасын кім? Айшат. Кім? Айшат. Қайдан? Елдан. Бас деп тағамыз. Жөзсіз қазылмай. Шыққан. Неткен? Иті қайтын. Отыр. Балалар, енді есіңізге түсіріп, бірнеше дүрткілдер болған фразеологизм языңыз. Менім атам алтын қолы, барын етіп болады. Бары қолы қоларында оттай болып янады. Енді мені сіз яздыңыз айбанлар мұнда, сана мұнда затларды мені еткен затымызды қараймыз сөйлі. Қараңыз фразеологизм. Балалар, сіз мені еткен презентацияңызды, бұл темаға бағысланған соларды қараймыз. Қараңыз мені айтқаныңызды оқыңыз. Алтын қол мына оттай болып янады дейді. Фразеологизм көрсетеді қолды көресіз бе? Тілі ашу, тілі қышу деген мені баладың тілі. Бұрын. Бұрыны ян, боз юса, шөлімізді қаплады. Дальше. Міне итке яздыңызда, итке де, битке де, күнлеу деген, ит пен мысықтай деп міне яздыңыз сіз мысалы, ұрсысқан әдемге, таласқан әдемге, ит пен мысықтай деп айтамыз. Бүріккен қойдай ету деп, міне төбелесіп, нетіп шашу шашыратса, бір өлір кесе, міне ойнатса нетсе, бүріккен қойдай ету дейді, шашырады, яйылады саулай затта. Қоян ақында яздыңыз қорқақ деп де, қоян жүрек қорқаш, қорқақ жүрек қоян, әрдайым да қорқады. Құс ұйқылы, құстың ақында көп ұйқылайтан әдемге не деп айтады? Құс ұйқылы, ұйқылайды көп. Сонымен балалар, бүгін дерісіміз соңына жетті. Қанатлы сөздер, крылатые слова деп, құслардай болып ұшып, бірлесіп, бір ортақ мәнеді аңлатқан сөзді көп затлар үйрендіңіз, есіңізге түсірдіңіз, сау болыңыз айтқаныңызға, үйге сізге борыш, бес има язып келмеге.